Біз ұмтылуға тырысамыз, бірақ бір нәрсені бастап аламыз да, соңғы түбіне дейін жеткізбейміз. До конца бармаймыз. Иә, ой, мынау болмай қалды, бәлен түгіленді. Мен қазір мынау өкіметтің берген ақшасымен жұмыс істеп отырмын да, соны міне меңгеріп, мынадардың бәрін соның ақшасымен келді. Ұмтылсаң, Алла береді. Әлгі орыстар айтады, жатқан алкаштың астына арақ жүрмейді. Дұрыс айтасыз. Өзіміздің қара көздер мысалы, осының қаншалықты пайда екенін білмей жатыр. Оны біз жеткізе алмай жатырмыз. Сен мен екеуміз жұмыс істегеніміз жоқпыз. Онда дұрыс болады. Біз алаңсыз ғана жұмыс істеуіміз керек. Болды. Шылаушын сияқты. Шылаушын сияқты, иә. Отпуск сұрамай, киім сұрамай жұмыс істей беруіміз керек. Міне атамыз 70-те пенсиядағы кісі қалай жұмыс жасап жатыр міне. Шетін көрсетейін енді сіздерге. Көрдіңіздер ма? Мынаны қосып алса жаның рахат. Бұған шланг ұстап жүгіріп жүрмейсің. Қосып қоясың, 1 сағат па, 2 сағат па өзі қашайды. Пантандап суарып тұрады, иә? Шашып тұрады. Шашады, қазір үлкен болады. Қазір давление береді ғой? Анау четкісіне жетпейді, мынаған тартпадық та. Четкі 12 метр, оған мұна жаңағы шлангын апарамды шашам. Мұнаған сөйтем шашам. Ана үшеуін, ананы, мұнаны кешке таңертең суғарамыз ана. Мұна 30 метрден үшеуі. Мұнадар 18 метрден. Алар 18 метрден, Мұна 18, ана 12, мұна 12. 12. Енді қашан аулап аласыз бұны? Мен сол бұны өсірем сентябрьдің ортасында аулайым. Аулағанда бұның методикасы бар екен, неде? Алматыда Мұқан деген азамат бар, соған барып мен сұрап көрдім. Ол ана тырнауыш бар ғой қазір. Мына бетіндегі сабанын алады екен деп, мысалы 4 метр жерде бетін ақырында тырнайды екен. Тырнағаннан кейін ана шылаушындар төмен түсе береді екен. Оны мен методологиясын көргім жоқ, бірақ көрсетті айтты осылай істеймін деп. Тырнап 4 метрді мысалы тырнай береді, анау арғырай түсе береді, биогумус бер жағында қалады да, шылаушындар арғырай түсіп кетеді. Енді мұнаның екінші жолы бар, мұнаның абдан ана ашыққаннан кейін мына жерге жалғып үйіп, соның кейін мұнада көшеді бұлай қарай. Бер жақ жанына, иә? Жанына көшеді, жанына көшкеннен кейін анадар нетеді, бос қалады. Бірақ мұна тырнаған методологиямен жасағанда біз оны шырқын бұзбаймыз, просто ана тырнап алғаннан кейін биогумус тырнап аламыз, анадар төмен түсе береді. 5 сантиметр қалғанда тоқтатамыз да, соның кейін ана уже жұмыртқасы мен бала шағасы мен бәрі аман қалады. Үстіне соның кейін жаңа көң салып қысқа дайындаймыз. Мен солай істеп көрейін деп отырмын. Біз ұмтылуға тырысамыз, бірақ бір нәрсені бастап аламыз да, соңғы түбіне дейін жеткізбейміз. До конца бармаймыз. Иә, ой, мынау болмай қалды, бәлен түгіленді. Мен қазір мынау өкіметтің берген ақшасымен жұмыс істеп отырмын да, соны міне меңгеріп, мынадардың бәрін соның ақшасымен келді. Ұмтылсаң, Алла береді. Әлгі орыстар айтады, жатқан алкаштың астына арақ жүрмейді. Дұрыс айтасыз. Қазір мысалы қазақтар енді өзіміздің қара көздер мысалы, осының қаншалықты пайда екенін білмей жатыр. Оны біз жеткізе алмай жатырмыз. Елге ақпарат таратуымыз керек. Бұны көрсетуіміз керек. Анау шығарған биогумуста аямай беру керек тәжірибе ретінде. Аямай беріп, мынаны істеп көр деп. Сонан кейін ақпарат таратып, мынау міне мынандай болды деп. Биогумуспен өскен, мысалы міне тұр мынада. Мынадарды көрсету керек. Мынадарды көрсету керек қалай болып тұр деп. Сонан кейін адамға көрсеткеннен кейін, онан кейін ол бір жағынан өзіне пайда болса, екінші жағынан адамға табыс керек қой. Иә, ақша керек. Бір 2 бас болса, 3 бас болса, соның қиын сатып ақша табам дегенше солай өсіру керек қой. Алаңсыз ғана жұмыс істеуіміз керек, болды. Шылаушын сияқты. Шылаушын сияқты, иә. Отпуск сұрамай, киім сұрамай жұмыс істей беруіміз керек. Қажырлы еңбек керек дейсіз ғой. Иә. Міне бұлай шашады мынау міне. Көріңіздер енді. Олар көлем-көлем нетпесе, бұлай түскені көрінбейді.
Бул сонда жаймен шашып коюу ана алып жаткан биздин тыңайткычтын курамынын жакшы болуу үчүн ба, жуулуп калбаш үчүн ба, эмне үчүн? Бул ана шылаушындар тиричилиги дурус болуу үчүн. Азыр мына ысыкта сууну шашпасаң, бул ысыктан өлүп калат. Ысыктан өлүп калат. 27 градус себет, булар Аллага шүкүр алганы жолго 32 градуска чыдады. Бирок биз суу шашып сөйтүп сап отур. Суу шашкандын өзүндө жылып кетет. Жылып кетет, күн катыстык кой. Азыр бассейниңиз үстүнө сарылдап суу куюлуп туруп, бассейн ысып кетип атат мисалы. Ысып кетет. Бассейн жердин астында болсо, сонда сымайт. Мына эми азыр күндүн көзү түсүп тургандан кийин дурус көрүнбөйт. Кечке ошо галамат көрүнүп турат. Туман бүтүп жайып турат. Буга киси керек жок, кисинин күчү керек жок. Осылай жасайт. Салдыңыз, койдуңуз, температурасын карап отуруп. Труба акелдиң, насос жерден аласың ба? Мен аны жерден арыктан алып жатырмын, мына 100 метр жерден аны ойдан алып жатырмын. Сиз энди эч кандай техникаңыз жок, баарын осы мына кызыл сарт арба менен баарын жасап жатсыз, э? Міне, көрүңүздөр. Атам. Солай сөйлөп. Улдун күчү, дагы бир улум бар. 2 ул осуну жасап нетет. Мен нускаушы технолог. Кичкене көмөктөсөм. Міне элебиш жасап койдук. Буюрса міне биогумуска жуатын жер болот. Мына өзү айланат. Мына айланып туруп. Токпен, э? Токпен айланат. Мына айланып туруп. Бетономешалканын несин салган. Міне 3 метр узундугу. Менин тек кана кыйналганым мына сетка 3 метрлик узун сетка табылмады. 1 метрлик 10 сантиметрлик үчтерден косууга туура келди. Мынадан мына битип көңдө лактырамыз. Сонан кийин мынадан усактары биогумус астына түсөт. Кесектер ары карай кетет. Ары карай чыгарып тастайт. Кесектерин аламыз да кайта саламыз. Не болмосо кесектерин кайтадан жерге. Мына бер жактан ары карай уклон да? Уклон ары карай. 220 бар, э? 220 мынау. Мына генератору начар экен. Башка двигатель койгуздурдум. Сварщик алып мынаныкын койгон экен, дурус айландырмады, соң кийин мына 25 миң турат, осын сатып алып койгон. Мына канчага түштү? Мына барлыгын жасаган түгүл 400 миң теңге. Атамыздын өзү менен канчалык чаруа иштеп жатыр. Мына жаткан баары эмне? Шылаушундар 1 катар, 2 катар, 3 катар. Мына жерде. Мына жерде. Мына жакта. Мына дайын биогумус. Мына дайын эс. Дайын элеу керек деп. Дайын биогумус. Мына мындай болот. Түгү жок. Искесең ийиси жок. 1 квадрат метр таза калың шылаушын болатын болса 2 тонна керек 3 айга. 3 айга 2 тонна. 2 тонна керек. 3 айга 2 тонна керексе, сол 2 тоннамен чыгат 3 айга. Кыска 1 квадратка 3 тонна саласың. Кыс узак кетемек, ким билет калай болот. Кыстын несине карай, жинайтын убактына карай, азыкты согон карай пайдаланасыз дейсиз го. Енді біз жуып үлгөрсөк, ананы шашамыз, ана ажаткан көмүп кыска. Ананы шашамыз да, сонан кийин сатамыз да, суарып, сону кыска дайындайбыз.